Амансыздар ма, қымбатты телекөрермендер, біз бүгін шекара маңына жақын орналасқан Панфилов ауданына қарасты Пенжім ауылына келдік. Бұл ауылдағы ағайын немен айналысады, күнделікті тірлігіне? Осының бүгін куәсі боласыздар, олай болса кеттік. Біз не, қымбатты телекөрермендер, Пенжім ауылына кірдік, осы кіреберісінде, мына жақта егістік алқабында адамдар жүр екен. Бұл жақта немен айналысып жатыр екен, қазір көрейік. Немен айналысып жатырсыздар? Мына жүгер ғой деме? Не істеп жатырсыздар бұны? Неге қолмен? Неге аламай жатыр? Енді мына барлығын қолмен жасайсыздар ма? Қолмен жасағанда мына жүгеріні шығарасыздар ма сары? Бірден ашып тазалап келіп жатсыздар. Қанша ақша төлейді осы үшін? Күніне? Жақсы екен бір күнде.
істеп жатсыз? Бұршақ сорттап жатырмыз. Бұршақты? Мына бұршақ па? Бұйрығы. А, жүгерін қайтып сорттайсыздар? Қолмен алынып сорттаймыз. Қолмен сорттайсыздар ма? Иә. Осында жұмыс жасайсыз? Иә, өзіміздің күндегі шығармен. Күндегі тірлігіңіз осы ма? Жоқ, күндегі бүгін өзіміздің полиядан жаңадан орып алып келдік осы алдын. Жалпы қазір ауылдағы ағайынның хал жағдайы қалай, соны айтыңыздаршы? Жағдай не жағдай бар дейсіз? Осы жермен ғана айналысасыз, одан осы тіршілік жоқ қой. Сол ғой тіршілік жоқ, осы жер. Оның өзі осы. Оның өзі осы. Мынаның бәрі сіздердікі ме? Қанша гектар жерден шыққан не? 4 гектар. Қанша тонна мында? Кім біледі қанша тонна шығады? Енді әрқалай шығады ғой. Сол жердің құнарына байланысты. Енді сол күннің жылуын күтіп отырсыздар ғой, күйеу? Енді жылынбайды ғой. Енді жылынбайды әрине, бірақ қар жаумай тұра тұрса да тілейсіздер ғой бәрібір. Қанша далада? Далада қалды деп қардың астында көп. Көбісі осында жүгерімен айналысады ғой. Осы осы мінекей осы. Басым бөлігі иә? Иә. Осы жүгері ғой енді біздің ауылда. Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай, апайлар? Қолмен тазалап жатсыздар ма сіздерде? Бұған күнделікті ақша төлей ма сіздерге? Ақша төлейміз, 5 мың теңге. Қолымыз сығылып қалды. Күніне 5 мың теңге? Жоқ, осы біткенге 2 бітіреміз ба? 3 тиеміз ба? Жалпы жауап келсе жабамыз. Салығымен жауап қалсыздар. Ол кедергісін келтірмей ма? Қар жауса үсіп кетпей ма болады? Жоқ, үсімейді ғой. Үсу деген жоқ иә? Қар жауса үсіпей ма? Жоқ, пісіріп алып келдік болды полядан. Бұны жасы қайда өтіп жатсыздар? Алушылар келеді ғой. Неге алып келеді? Бұл несі? Печенье, кукурузный палочка. Міне өздеріңіз көргендей, бұл ауылдағы әйел адамдардың басым бөлігі жүгері тазалаумен айналысады, әсіресе осындай күз айларында. Сондықтан да 90% ауылдағы ағайын жұмыссыз отырмайды.
азыр. Рахмет, көп-көп ауылдағы ағайын деген бағдарлама жетісу арнасынан келдік. Есіміңіз қалай? Есімім Мұбарак болады. Қалайсыз апа? Денсаулығыңыз қалай? Рахмет. Жақсы ма? Тандырға жабасыз ба, жоқ үйде пісіресіздер ма? Тандырға жабамыз. Тандырға. Емен бақпақпен жасалған тандыр. Отынмен жабамыз. Сол бір тандырға 19-нан, үлкен ғаннан 19-нан. Мұна қамырда қазір 19-нан шыға ма? 19-нан шығады, е. Аха. Егер ұлғи мынандай кішкентай тоқынан жасаса, одан 20 тоқаш бір тандырға. Қазір біз қандай жасай деп жатырмыз? Қазір үлкен алынды, бастайық, жасайық. Қазір бізде мына жерде 3 тандыр бар. Қазір енді бүгін мына бір тандырды істетіп отырмыз. Қазір біз міне. Иә, тандыр деген осылай міне. Осыған міне қазір 19-нан. Жаңағы нанның бар ма? Осыған саламыз е. Қазір. И қазір міне 30 алып, мына ағам дайындап қойыпты мен мына жерде бәрі дайын. Қазір нанды алып шығамын. Мынаны үстіңізге киіп алыңыз. Иә, сіз киіп алыңыз болмаса. Қазір жапқан кезде үстін күйіп қалмау үшін. Мына күйіп қалмау үшін. Креміңіз бар ма? Қазір мен сізге бірін неғып көрсетемін, қалған сіз жауап бересіз. Жақсы. Енді қазір бұның бетіне біз тағы да мынандай қағалтыр қоямыз. Не үшін? Қағалтыр қоямыз. Не үшін? Мына от бетімізге неғып кетпеу үшін ше? Күйдіріп кетпеу үшін бетімізге. Ана шоқты жауып тастайды екенсіздер ғой. Мыннан келді. Енді тандырды мен мына маған тұз салдым. Суық су, иә. Бұған тандырға жылы су алып шығуға болмайды. Тұзды су не? Сүгінде тұзды су нанды ұстап тұратынға. Түсіп кетпеу үшін. Қазір мен тандырды бүйтіп дайындаймыз. Себебі. Әй, болды қызым. Көзі жатыр ма? Епа жоқ. Енді бұны ішіне аналы нендей тұздың нелер қалмау үшін тандырды кішкене сыпырып мынаны. Өзі арнайы сыпыртқысы бар. Арнайы сыпыртқысы бар, иә. Осымен сыпырып аламыз да. Артында топырақтары қалмау үшін сыпырып аламыз. Енді кішкене тандырдың қызғанын жақсылап көреміз. Енді дайын екен. Қызған ана кепсе, қызғаны. Иә, кепсе, сұлшасан кепсе қызғаны. Енді жабуға дайын деген сөз. Енді міне мынау нан жабатын бізде яңлық деген қазақша жеңілік. Нанды осының үстіне қойып, жабамыз. Біреуін жабыңыз мен соң. Иә. Жаңлықтың бетін әйбеттеп жуып аламыз. Мінекей. Енді нанды қоямыз. Теріс қаратып. Теріс қаратып қоямыз. Бетті былай қарау керек қой. Оның артына тұз себеміз. Тұз себіп алып, енді көре қоямыз.
тандырдың ішіне алып тұрдық. Астынан бастаймыз. Оған формасын келтіріп көзіміз. Көзіңді сұйрағамыз. Енді жарба қой, анадың тандырып үйіне, маңның үшіне. Қай жерге жау? Жарып қаннаның үшіне жарба қой. Аға сөз жерге. Ой, маңыла кет. Бұрын нан жауып көрген сұғы келмейсі. Сұра жүрдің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 
Кірбігім кеп қалды. Ужас. Осында ұстық болады. Әпесе нам піспай қалады. Кірбігім кеп қалды нағарандар. Күймеді, күймеді. Менің көзім қызарып кетті ма, бірден көп кетті. Енді ұстықтандырға жапқанда солай болады. Енді сен дайындалмады ғой қызым. Қорқынышты екен. Дайындалып солай жабамыз бұған. Ет қалғандар мен. Көзім істеме қылмай ма енді? Істеме қылмайды, солай болады. Тегістеп, әдемілеп, сүп шашу керек. Шашу керек, е. Нан. Қалай тұрады, деп кетіп. Әкеңіз мен шаша ең құқын алар. Қалған сүйін шаша. Қолғап сүйін. Негізіне қолғап пайдалану керек. Негізіне қолға пайдалану керек, е. Енді? Тегістеп сүйі балға. Енді қалған қаңылтырларын аламыз. Қалған қаңылтырларын аламыз. Артып түсті. Енді бізге бетім түсіру керек. Енді не істейміз? Бетім түсіру үшін қазір біз отты ашамыз. Енді тағы да кішкене бетін 5-10 минутқа, 5-10 минут кетіп ойды, бағанағыда 3 минутқа жауып қоямыз. Әдемдер күлтеміз, е. Күлтеген жерлерін, топырақ деген жерлерін. Пұшырлап тұр. Ишоса? Я. А, иди на иди, вообще что? А у вас на дороге? Не на тебе нам, где нам тебе жалко было? Дайм болда. Енді нан бетін істейміз. Болды ма? О, бетін. Енді сүп шашып болды. Нан, енді мен пісірген нанның дәмін көрдім деп тұр. Бізде ұйғырларда тандыр басына кеткен адам кісіге пісіқ наннан дәм тигізу керек. Негізі? Негізі сонда, е. Дәм, келіңіздер, нанға ауыз теңіздер. Біздің оператор. Неке? Нан ақ көңіл өзі жапты. Міне нанды әдемісін қараңыздар. Міне осын бәрін ауыз сеңіздер мен. Ана дәм қалай болды. Айтыңыздар міне. Дәмді. Дәмді болып қам не? Мен де деп көрек қазір не? Тұзы да күшті, е? Үші қытырлап тұрып ем. Май қосамыз, сұп қосамыз. Күшті. Енді не істейміз аларда? Енді бұны ана сүлге тасып, кішкене суытамыз. Thank you.
Және сол күні перістелер кешке дейін оған салауат айтылды. Оның рухани тазарығын, жүріс-тұрысының өзгергенін көресің. Құралға деген махаббат, қатыгездіктің артынан мейірімділіктің. Енді ауылдың жағдайын айтатын болсақ, Пенжім ауылдық округінде бүгінгінде 11 жарым мың халық тұрады. 2 мыңға тарта түтін бар. Негізінен ауылдың тыныс-тіршілігі аграрлық сала болғаннан кейін ауыл шаруашылығында жүгері егумен айналысады, қосымша мал шаруашылығымен. Бүгінгі күнде жиын-терін науқандары аяқталып болып қалды. Енді өткізу жұмыстары жүргізілуде. Жаңағы жүгері қабылдайтын заводтар жұмыстарын толыққанды атқарып келатып, сол жерге өткізіп жатыр. Ал жалпы әлеуметтік жағынан толық қамтамасыз етілген шаруа қожалықтарында, әлеуметтік салада, бюджеттік салада қызмет атқарады тұрғындар негізінен. Сонымен қатар кәсіпкерлік шағын және орта жақсы дамыған қалды. Қанша арба тасыстыр көпшілікке осынан тамызып жүреді. Мынау не, мынаның қабығы мал жейді мұның қабығын. Қазір мына жүгері комбайнда не шалақтайды ғой. Толық емес. Оны жаңадай сортировка жасатамыз, әрбір телешкіні кәдімгідей бағалап береміз. Олар жаңа отырғандардың бәрі сол жүгері аршып отырғандар. Жүгері. Бұл жүгері дегенді біз не Алажазда еңбегіміз. Осыны міне егіп өсірдік. Енді бұны малға, алушыларға жүгерісін дәнін өткіземіз. Бұның ішіндегі қалған кәшірешке дейді, ол мәдек, қазақша мәдегі ғой. Мәдегін осы жергілікті алып отқа жаға тамызық кәдімгідей. Тамызық болғанда кәдімгі көмір, көмірдің астына салатта, үстіне бір шеде көмір салып литаға. Отын жақпайсы, тамызық ретте байланады. Отын ретте емес. Міне қымбатты көрермендер, біз бүгін Пенжім ауылындағы ағайынның тірлігімен таныстық. Келер жолы сіздің ауылға да барамыз, кездескенше.